Tamlarında şarkılar! Қымбатты көрермен, Астанада еліміздің бас шыршасының шамдары жағылды. Жиын әдеттегіде Экспо көрмесінің маңында өтіп жатыр. Ал мерекелік шараға елордалық тұрғындары мен қала қонақтары келген. Биіктігі 25 метр. Мұнда 7 түрлі гирлянды және 880-ге жуық ойыншықтар ілінген. Ал енді менің қасымда ұйымдастырушы мамандар тұр. Ал жалпы биылғы жиынның ерекшелігі қандай? Биыл біздің елордамыздың 25 жылдығына орайластырып, біз осындай биіктікте мына шыршаны безендірдік және де ұзақ уақыт дайындалдық. Әр детальға, әр ой өрнекке ертеңгі күнгі балаларға, жасөспірімдерге тәртіптік, тағылымдық нақшыта болсын деген мақсатпен жасалып отыр. Өзге елдерде бас шыршаның шамын жағу рәсімі қараша айының соңында басталған. Мәселен, Нью-Йоркте Рокфеллер 30 қарашада келушілерді қарсы алса, Италияның Губбио қаласында орналасқан әлемдегі ең үлкен шырша 9 желтоқсанда самалдай жанды. Оның биіктігі 900 метр. Жаңа жыл қарсаңында көшелер мен мекемелерде ғана емес, әр үйде шырша құрылады. Өйткені онсыз мерекенің сәні кірмейді. Ал бұл уақытта базарлар мен дүкендерде шыршаның саудасы қыза түседі. Яғни бағасы да әр кезде әр түрлі болады. Ал жалпы оны сатып алған кезде нені ескеру қажет? Табиғи шыршалар ұзақ сақталмайды. Тек бір жарым айға дейін ғана тұруы мүмкін. Оны емдік шөптер жасау үшін деп пайдаланады. Ал тұрғындар шыршаны көбіне жаңа жыл жақындаған уақытта сатып алады. Өйткені ол ерте солып қалуы мүмкін. Бұл ағаштар жылуы бар жерде ғана тұруы керек. Сонда ғана олар ашылып, әдем болады. Биыл елімізде жасанды шыршаны қолданушылардың қатары көбейген. Табиғи шыршаны кесіп не істейсіз оны? Одан кейін жаңа жыл өткеннен кейін сіз оны лақтырып тастайсыз. А талды не қатысы бар оған? Бақшы табиғи түрі. Есепті? Оның есі бар. Жасанды. Өйткені көп уақытқа тұруға болады. Үйде хранить етуге болады. Сосын шашылмайды. Саудагерлер мерекеге орай шыршаға сұраныс 2 есе артқанын айтады. Соған орай бағасы да өседі. Қайсы? Мынауы? Мына 40 мың. 40 мың? Қанша метр? Мына 2-10. 2-10 метр бұл. Ең арзаны қанша? 8 мың. 1-20. Заң бойынша ағаштар мен бұталарды рұқсатсыз кескендерге әкімшілік және қылмыстық жауапкершілік қарастырылған. Тәртіп бұзған азамат 50 айлық есептік көрсеткіштен 150 айлық есептік көрсеткішке дейін айыппұл төлейді. Ал тірі шыршаны сату үшін арнайы сертификат болуы шарт. Қай жерден алып келесіздер? Бұлар қайдан келеді? Шанхайдан. Шанхайдан келеді. Шанхайдан. Оптомдар барды, сол жерден келеді. Бізге шыршалар Ресейден келеді, өйткені мұнда өзіміздің ағаштарды кесіп сатуға тыйым салынған, бірақ менде рұқсат қағаз бәрі бар. Яғни заңды түрде сатам. Шырша үйде бір айдан ұзақ тұрмау керек, өйткені одан жағымсыз иіс шығып, аллергия тудыру мүмкін дейді мамандар. Сондай-ақ оған ілінетін шамдар мен ойыншықтардың сапасына да мән берген жөн.